Барлықтарыңызға сәлем, құрметті оқырмандар. Біздің ПТТ Қазақстан YouTube каналы қайтадан өз жұмысын жалғастыруда. Көптеген үзілістер болды. Біз Instagram-да өз жұмысымызды жалғастырдық. Бірақ YouTube-қа кішкене көңіл аудармай кеткен жайымыз бар еді. Бірақ қазір барлығы қайтадан өз орнына келді. Біз YouTube каналға сіздер үшін пайдалы ақпарат салып, сіздерге жаңағы білім беруден шаршамаймыз. Мысалы, бізге көп сұрақтар жаңа Инстаграмнан да, осы Ютубтан да көп сұрақтар келеді. Вождениені қалай өтем деген сияқты. Вождениені қалай өтем, тестті қалай өтем, одан кейін жаңағы права алу тегін ба деген осындай көп сұрақтар болады. Сіздерге біз ПДД Қазақстан ұжымы қайта-қайта айтып жатырмыз. Жүргізуші куәлігін алу тегін. Жүргізуші куәлігін алу оңай. Жүргізуші куәлігін алу үшін сіз автоционға барасыз. Автоционға барғаннан кейін сіз просто тест тапсырасыз. Тесттен өткеннен кейін вождение тапсырасыз. Вождениенің мен сіздерге осы YouTube каналға несін салдым, схемасын. Әр қалаға вождениенің схемасы Алматы, Астана. Алматыға басқа, Астана қаласына, Нұрсұлтан қаласына басқа схема. Және так, болды осы екі қалада кішкене басқаша схема. Ал қалған қалалардың барлығында схема бірдей. Көп адам қателесіп кетеді, жаңағы жеңіл автокөлік кіретін парковкаға кірмей, жаңағы грузовой жүретін парковкаға кіріп кетеді. Бұл қателіктердің барлығы неден орнайтынын сіздер білесіздер. Бұл қателіктердің барлығы схеманы дұрыс жаттамағандықтан орнайды. Схеманы егер сіз дұрыс жаттаған болсаңыз, ол кезде сіз схеманы дұрыс жаттамасаңыз, сіз қайда бұрылам, қайда жүрем деген сұрақтарға басыңызды ауыртпайсыз. Сіз сразу жаңағы тек заданиені қалай сапалы орындаймын, қалай дұрыстап штрафтық балды алмай орындаймын деген сияқты, сондай уже задачаны ойлап тұрасыз. Сіз ешқандай мында бұрылам деп, қайда бұрылайын деп басыңызды ауыртпайсыз. Түсіндіңіз ба? Схеманы жаттап алу, баспен жұмыс істеу деп мен қайта-қайта айтып жүргенім осы. Сіз баспен жұмыс істеуді, баспен жұмыс жасай алатыныңызды, ойланып білетініңізді сіз көрсетуіңіз керек, дәлелдеуіңіз керек. Автодромда жүріп өту мақсаты осыда жатыр. Автодромда сіз ол жерде сіздің тәжірибе жүргізу тәжірибеңізді сынау емес. Ол жерде сіздің мысалы көптеген жаңа опытный водительдерді сол жаңа правасына лишен болып қалады ғой енді. Сол кісілер қайтадан тест тапсыру керек болады. Правасын міне естеріңізде сақтап алыңыздар. Кімде права жаңа ереже бұзған үшін лишен болса, ол егер срогы бітсе мысалы 3 жылға алып қойса, ол кезде срогы 3 жылдан бітсе, ол кісі тест тапсырып, сосын барып тесттен өткеннен кейін жүргізуші куәлігін қайтарып ала алады. Ол вождение тапсырмайды ондай кісілер. Мысалы, сондай жағдайда сондай кісілер мысалы да опыты бар, неше жыл бойы жаңа жүргізуші болдым деген кісілер, солар мен тапсырып көрдім вождениені, өте алмадым деген сияқты әңгімелер айтады. Ол кісілер неге өте алмайды? Себебі ол көлікті айдап біледі, көлікті жүргізіп біледі ол адамдарда. Мысалы, кейбіреулер мен 16 жасымнан бастап, 14 жасымнан бастап көлік айдап жүрмін, мен өте алмауым мүмкін емес деп айтады. Бірақ өте алмай қалады. Ол не себепті? Себебі ол жерде айтып отырмын жаңа, ол кісілер тек көлікті жүргізіп біледі. Ал ережеге бағыну, маневрді дұрыстап жасау, жаңағы басын қосып, мимен жұмыс жасау, ойланып жұмыс жасау дегенді ол кісілер үйренбеген де. Жолда келе жатып ол кісілердің реакциясы жаңа тек енді жүру, тоқтау, бұрылу, бәрін парковка жасау үйреніп алған. Ал бірақ именно мысалы ережеге бағынып сондай жүрістерді ол кісілер дұрыс білмейді. Себебі ережені білмейді. Ережені үйрену керек, одан кейін оны қолдану керек. Мен айтатыным сол сіздерге, схеманы жаттау керек. Ең біріншіден мысалы вождение тапсыратын болсаңыз, схема жаттайсыз. Ал тест тапсыратын болсаңыз, сіз ережені түсінуіңіз керек. Көп адам жаңа неше түрлі тесттерді сатып алып, тестті жаттаумен айналысады. Тестті жаттаумен айналыспау керек. Біз ПТТ Қазақстан Инстаграм парақшасында біз осыған қарсы болып шығып қайта-қайта айтып жатырмыз. Біздің курс бар, арнайы ол курста жаңа ережені түсінуге арналған курс. Сол жерде біз айтамыз, сіз никогда ережені тест бойынша просто жаттап алмауыңыз керек.
бізге қатысқан, курсқа қатысқан көп мұғалімдер айтады, мен тест жаттаудан шебермін, мен жаттап аламын деген сияқты. Біз оларға қайта-қайта айтамыз, бұл сізге өмірлік маңызы бар нәрсе, бұл тест жаттап алып жүретін нәрсе емес. Бұл жаңағы сізге, бұны сіз жаттап алып, никогда экзамені өте алмайсыз. Себебі өте ұқсас сұрақтар өте көп. Сол себепті сіз тесттен өтем және ережені түсініп алам десеңіз, сіз жаттамай түсініңіз керек тестті именно. Тестпен дайындалғанның пайдасы, тестте сіз тестте именно тестпен дайындалу керек, бірақ тестті жаттамау керек. Түсініңіз ба? Осындай парадокс. Тестпен дайындалғанның ерекшелігі неде? Сіз түсініп дайындалсаңыз, егер де сіз түсініп дайындалсаңыз, тестте сіз жаңағы задача шығарасыз да. Мысалы, мына қиылыста сіз бірінші болып өтесіз ба, немесе ана көлікке жол бересіз ба, немесе сіз жаңағы осы жерде пешеходқа жол бересіз ба деген сұрақ сияқты сұрақтар көп. Осы жерге сізге тұраққа қоюға бола ма деген сияқты. Осындай сұрақтарды көрген кезде сіз уже сол ситуацияда болған адам сияқты уже сіз солай қабылдасыз. Түсіндіңіз ба? Сол кезде уже солай қабылдағаннан кейін сіз ережені жақсылап түсініп алғаннан кейін уже сіз ертең жолда жүрген кезде ол жағдай, мысалы светофорда тұрған кезде светофор жасамай қалды, ал кім бірінші жүру керек, ол кезде знаққа қарау керек деген сияқты, уже сіз дән сондай ситуацияда болған адам сияқты боласыз тестте, потому что сіз картинка бойынша уже сол ситуацияда болып, сол ситуацияда проблеманы шешіп, шешім қабылдап, сіз солай жүрісіңізді жалғастырыңыз. Сол сияқты сіз жолда келе жатқан кезде уже мен осы ситуацияда болдым, мен бұл жерде жаңа оң жақтан кедергіні өткізу керек деген сияқты, немесе мына басымдылық белгісін пайдалана отыра мен бірінші жүрем деген сияқты, сондай уже сіз шешім қабылдап, ережені сақтай отырып жүресіз. Түсіндіңіз ба? Осы тестпен дайындалғанның пайдасы, плюсы, тестті бірақ жаттамау керек, жаттамау керек, потому что жаттағаннан кейін сіз оны ұмытып қаласыз және ұқсас сұрақтар көп болғандықтан сіз қателесіп кетесіз. Көп адам сұрайды, мың сұрақты жаттау қиын анау мынау деп. Мен айтамын, жаттамаңыз. Себебі жаттасаңыз сізге шанс жоқ. Сіз ережені түсініңіз керек. Түсініңіз ба? Енді қараңыз, сіз көлік айдап білсеңіз, сізге көлік айдап білгеніңіз тесттен өтуге көмектеспейді. Ал сіздің ереже просто былай, енді ереже білгеніңіз және көлік айдап просто білгеніңіз сізге тоже автодромда өтуге көмектеспейді. Вождениені өтуге тоже дайындалу керек. Кішкене схеманы жаттау керек, ойлану керек. Мына жерде қалай жасаймын, мына жерде парковканы былай жасаймын. Осылай ойланып, баспен жұмыс істей алатыныңызды дәлелдеу керек. Түсіндіңіз ба? Міне, мен осы қайталап жүретін осы себепті сіздерге қайта-қайта айтам. Тестке бірінші дұрыстап дайындалып аласыз, дұрыстап ережені түсініп аласыз. Бізде арнайы видеолар бар, сол видеолар арқылы түсініп алсаңыз болады. Көп адамдарға жаңа ережені неге просто знакты хотя бы қарап, мына знак қандай екен деген сияқты сондай қызығушылық жоқ та. Көп адамның мақсаты тек жүргізуші куәлігін алу, өкінішке орай. Бірақ ол жүргізуші куәлігін алғаннан кейін сіз көлігіңізді айдап жүруіңіз керек, иә? Оған да кішкене не керек. Сол себепті сіз егер де жаңағы көлігіңізді дұрыстап айдап жүргіңіз келсе, ереже бойынша кейін праваңыздан айырылып қалмай дұрыстап айдап жүргіңіз келсе, штраф төлей бермей ережені үйреніп алған жөн. Түсіндіңіз ба?